Талант. Жоқ, соседтер ойлайды ғой, полицейский жүрді. Ұйықтайды десе. Жейсти. Медленно. И, короче, осындай пародияға, олар андай реакция көрсетті. Oh my god, oh shit! Деп ше? И сондай-сондай реакция болып жатады, и потом... Можете вот музыкальный инструмент показать? Орыстар кішкене андай еркелетіп сөйлейді ғой, тарелочку, вилочку, ты вышку, вы просто, у вас круто получается, деп ше. Можете музыкальный инструмент показать? Покажу. И кетіп жатыр ғой, короче. Браво, браво, молодец. И потом Аскара, щури отыр, біреуісі не трубан залып береді. Екіншісі, можна необычный звук? Сізді финалға жібереміз, бірақ сіздің күшті салуатсыз деп. Мен айттым, у нас в Казахстане, бізде Қазақстанда автобуста кейбіреулері аялдамаға осылай тоқтайды деді. Это же круто, молодец. Финалға өттіңіз деп шығарып салды. Қазақстанда келдім, сұхбатқа шақырады ғой. Таң шолпанға бардым бірінші орын. Ұйқым қанбаған, бәрі ұйықтап жатады, ешкім көрмейді ғой. Соған бардым. Мен ұйқым қанбаған, журналистсіз ұйқым қанбаған, эмоциясы жоқ бидай отыр. Арайлап отқан таңғы шоу уақыты болсын деген жастар мырза. Андай, вау, күшті болды деген нәрсе жоқ қой, оларда таңғы осылай ғой. Арайлап отқан таңғы шоу уақыты болсын деген жастар мырза. Көрермендеріміз күтіп алды, тамаша пародия салып беріңіз. Жалпы Асекеңнің таңы қалай атады деп. Алматының құстары таңғы уақытта осылай сайрайды деп, құстардан бастап. О май гад деген жоқ па? Бәрі келді. Студиямызға құстар кіріп кеткендей болды. Тағы да қандай дауыстар салуласыз? Микрофон настройка деп ойлады. Там шығасың. Ага. Сол короче жаңағыдай эмоция көрсетті. И сосын мен көбіне дауыстарда көп салғым келмейтін себебі андай бізде қатты бүйтіп дос салып беріп отырсаң да андай күтесің да мә күшті ғой десе сен шабыттанып кетесің да ондай нәрсе болмағаннан кейін сен салғым келмей қалады сол. И потом не супермаркетке кірген кезде бүйтіп кассадан заттарды алсаң бүйтіп өткізеді ғой. Выберите оператор. Наберите номер. Если ваш номер правильный, нажмите вперед. Говорит, да, без эмоций же. Адем, адем. Талант, талант. Просто он мурашки вот тут это брак. Ищи. Курал мой друг. Сол дыбыстарды салғаннан гөрі, одан да адамдарды салғанын дұрысырақ, мысалы, сахнаға шығам. Бүгін айтамын осы.